Бабалар измен ғылыми экспедициясы Қарағанды өңіріне сапар барысында ерекше жерлеу рәсіміне тап болды. Ұлытау ауданындағы Махат сақанасы сататылатын кесенінде мәйіттің беті топырақпен жабылмаған. Экспедиция жетекшісінің айтуынша, мұндай жерлеу рәсімі Ингушетияда кездеседі екен. Әріптесім Нұршопа Ғатнесбаев та Қарағанды даласындағы тылсымға толы тарихи нысандарды аралап көрді. Қазақ жерінде Қараторғай және Сарторғай деген қос өзен бар. Бастауын Ұлытаудан алып, Қостанай өңіріндегі Торғайға құяды. Міне осы қос өзеннің бойында негізі өткен ғасырларда қаланған тарихи ескерткіштер өте көп. Солардың бірі ел ішінде Махаттың сақанасы деген атаумен белгілі. Болжам бойынша 20-шы ғасырда салынған кесенеге бір әулеттің адамдар ғана жерленген. Ислам дініндегі жерлеуге қарағанда өзгеше. Жерге әкеп көмбейді. Әуелі денесінің астында лақап бар, соның жанына қояды. Содан кейін, біраз уақыттан кейін, адамның денесі терісінен, терімен бірге сүйегінен бөлінген уақытында, сүйекті құдыққа тастайды, оның орнына келесі адамның табытына кеп қояды. Кірген адамдар уланып қалмас үшін өте жоғарғы техникалық, инженерлік техникалық жағдайда вентиляциялары, желдеткіштері жасалынған. Үш желдеткіш үш жақтан келетті, ішіндегі желдеткіші жоғары қарай тіке тартып алып кетеді. Ойы өрнектері ерекше, соның біреуі маңдайшасына жазылған «Алла, Алла, Мухаммед» деген сөздер жазылып тұр. Бұл нені білдіреді? Осы жерде тұрған үлкен тайпалардың барлығы ислам дініне берік екендігін білдіреді. Жерлеудің мұндай тәртібі Қазақ жеріне араб мемлекеттерден келген деседі. Тарихшылардың айтуынша, құрылысы осыған ұқсас кесенелер Қарағандыдан бөлек еліміздің батыс өңірінде кездеседі. Ал Бабалар ізімен ғылыми экспедициясының жетекшісі мұндай сақаналар Қап тауының солтүстігінде Ингушетияда бар дейді. Екі ортада бір байланыс болып тұр. Соған қараған уақытында мен ойлаймын, бұл арадағы бұрын тұрған халықтар, кейбір тайпалар осындай өздерінің адамдарын жерлеген. Солар көшкен уақытында 12-13 ғасырда Волганың ар жағына солтүстік Кавказға өткен уақытында солар өздерінің дәстүрлерін сақтап қалған. Сол бойынша олар көпке шейін өздерінің адамдарын солай жерлеп келген. Жерлеу рәсімінің түпкі мәні ашылмағанымен мұндай ескерткіштер тарихымыздың бір бөлігі болып қала бермек. Ал бұдан соң экспедиция Қобышы әулие Қойлыбайдың кесенесіне аттанды. Әулиенің жатқан жеріне ең жақын Ақтас елді мекені шамамен 60 шақырым қашықтықта орналасқан. Одан бері жетем деген жолаушының кем дегенде 1,5 сағат уақыты кетеді. Ал жеңіл көліктің мұнда жетуі тіпті қиын. Алайда соған қарамастан мұнда келетін адамдардың саны өте көп көрінеді. Мәселен, қазірдің өзінде бізбен бірге тағы бірнеше көліктің келгенін көріп отырмыз. Бұл кесене 1993 жылы салыныпты, ал бойында бақсылығы бар Қобышы 18-ші ғасырда өмір сүрген деген дерек бар. Өлке танушылардың айтуынша оның бізге жалғыз күйі жеткен көрінеді. Опера жазылған тарихында жана Сарғыз, Тілеп Сарғыз деген сонда өте жақсы айтылған. Осы Тілеп атаның жасымен, жылыменен қуып кесе, сол кезде 18 ғасырда осы Қойлыбай атамыздың өмір сүрген жылдары шығады. Қойлыбайдың күйлерін қазір іздеп жатыр. Өлке танушылардан сұрадық. Сарын деген күйі бар дейді, бар деген сөз бар, бірақ әлі нақты дерек табылған әзірше жоқ. Бұдан кейін экспедиция Қарсақпай ауылын бетке алды. Қазақ жерінде 20-шы ғасырдың екінші ширегінде кеңес үкіметінің саясатына қарсы көтерілістердің жиілей түскені белгілі. Олардың аяусыз басып жаншылғаны да аян. Осы бір қасіретті жылдардың белгісіндей болған бұл ескерткіш 2011 жылы бой көтеріпті. Осылайша Торғайда басталған Бабалар ізімен ғылыми экспедициясының сапары Қарағанды даласында көтеріліс құрбандарының рухына тағзым етумен түйінделді. Нұршапа Несіпбаев, хабар 24.